Армысыздар, эфирде Алтай апта тізгінде мен Данияр Қайратлы аптаның айшықты жаңалықтарын ұсынамыз. 21 мамыр мәдениет және өнер қызметкерлерінің күні аталып өтеді. Атаулы күнге орай облыс орталығында аймақтық форум өтті. Оған аудан қалалардың әртістері, үздік өнер ұжымдары, кітапханашылар мен сала ардагерлері қатысты. Сала мамандарын облыс әкімі Ермек Көшербаев құттықтап марапаттады. Мерекелі кеште өңірдегі мұражай қызметкерлері мәдениет орталықтары мен театр әртістері бас қосты. Мәдениет және өнер қайраткерлері ұлы дала алтын атты алтын бұйымдардың көрме композицияларын, балалардың Шығыс Қазақстан аңыздары мен ертегілері суреттерін, жергілікті суретшілердің және облыс шеберлерінің сәнді қолданбалы өнер бұйымдарының картиналарын тамашалады. Ақпосаға шығармашылық ұжымы ұлттық әдет-ғұрыптарды паш етіп, Тарбағатай ауданынан келген өнерпаздар этникалық музыканы әсерлі орындады. Аймақта 3000-ға жуық мәдениет және өнер қызметкері еңбек етеді. Аталмыш саланы дамытуға биыл облыстық бюджеттен 7,2 миллиард теңге бөлінді. Мәдениет қайраткерлері өскелең ұрпақты тәрбиелеуде алдыңғы қатарда болуы тиіс деді өңір басшысы. Әдебиет болсын, мәдениет болсын, тек қана смартфон арқылы емес, кітапханаға барып, кітаптарға қарап жатсын. Ол дұрыс дейді. Бірақ бүгінгі заманғы кезде дейді. Осы технология жетістіктерді дейінді мәдениет саласына енгізіп, жас ұрпақты тәрбиелеу керекпіз. Облыстық мәдениет басқармасының басшысы Нұрболат Ахметжановтың айтуынша, кейінгі жылдары шығыста өнер мен мәдениет салаларына айтарлықтай көңіл бөлінуде, жетістіктері де жоқ емес. Бұл жерде жаңағы көптеген баяндамалар жасатын болады. Ол неге? Өйткені ол жаңағы осы форумда басқа аудандар бір-бірінен жаңа тәжірибемен алмасу керек. Сол сияқты бүгінгі жиында ең үздік мәдениет қызметкерлері мәдениет және ақпарат министрлігінің марапаттарымен марапатталатын болады. Болашақта аймақта опера театрын ашу көзделіп отыр. Бұдан бөлек өңірдің Шалғай ауылдарында кинозалдар ұйымдастыруға көңіл бөлінбек. Өскемен әкімі Жақсылық Омар облыс орталығындағы үйлердің қасбеттерін жөндеу жұмыстарын тексерді. Мердігерлерге жүктелген міндетті сапалы орындау қажеттілігі ескертілді. Биыл Өскеменде 38 үйдің қасбеті жөнделмек. Назарбаев даңғылында мердігер ұйымдар өз жұмысын бастап кеткен. Қала әкімінің сөзінше, көп қабатты үйлердің бірінші қабатында орналасқан бизнес орталықтың басшыларымен белсенді жұмыс жүргізу қажет. Олар өздеріне берілген нысанның сыртқы келбетін келісті қылып ретке келтіруі керек. Үйдің қасбетін ретке келтіру жұмыстары уақытылы іске асырылуы тиіс. Кәсіпкерлерге ақпараттық хабарламалар берілген. Енді кезекте нақты іске көшу қажет. Қала әкімінің орынбасары Қайрат Танекеновтың сөзінше, қазір қателіктер бойынша жұмыстар жүргізілуде. Өткен жылы қасбеттерге жүргізілген сапасыз жұмыстарды ретке келтіру жүзеге асырылып жатыр. Өткен жылы атқарылған жұмыстан олғылықтар анықталған болатын. Қазір оны ретке келтіріп жатырмыз. Бүгінгі күні 13 үйдің 8-ін қалпына келтірдік. Ал 5 үйдің қасбетін маусым айының ортасына дейін аяқтауды жоспарлап отырмыз. Бұдан бөлек Бажов көшесіндегі жеке сектор бірыңғай стилде болмақ. Көшенің тақ нөмірлі жағы 1 шақырым 260 метрдей болады. Бүгінге дейін 300 метр жер ретке келтірілді. Әуелерге тасы құйылып, одан соң қоршау орнатылады. Бағаналар және үш қатарлы кірпіш жиылады. Барлық жұмыс кестеден кешікпей жүргізіліп жатыр. Қазіргі қарқыннан қалмаса шілде айында аяқталады деп отыр жергілікті билік өкілдері. Мемлекет басшысының тапсырмасымен өткен жылдың наурыз айынан бастап Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттық туралы заңы қолданылып жатыр. Құжат несие төлеуде қиындыққа тап болған жеке тұлғалардың құқықтарын қорғауға және азаматтар арасындағы әлеуметтік шиеленісті жеңілдетуге бағытталған. Бүгінге дейін 84 мың қазақстандықтың 9,5 мыңы соттан тыс банкроттықты пайдалана алған. Қалғандарына бас тартылған. Бас тарту себептерінің бірі борышкерлердің заңда көрсетілгендей қарызды өтеу бойынша жүргізген шаралар туралы құжатты ұсынбауынан.
Соттан тыс сот банкроттығы төлем қабілеттілігін қалпына келтіру рәсімдерін жүргізу кезіндегі проблемалар рәсімдердің ерекшеліктері мен заңнамаға түзетулер мәселесі дөңгелек үстелде талқыға салынды. Банкроттықтан бас тартудың өзге себептері сот банкроттығы төлем қабілеттілігін қалпына келтіруге қатысты. Соңғысында сотта қарызларды төлеуге 5 жылға дейін бөліп төлеу мүмкіндігі көзделген. Как установлено законом, последствием банкротства станет ограничение на получение займов. Заңда белгіленгендей, банкроттықтың салдары ретінде 5 жыл ішінде ломбардтардың шағын несиелерінен басқа қарыздар мен несиелер алуға шектеу қою қарастырылған. Сондай-ақ азаматқа 7 жылдан кейін банкроттықты қайта қолдану, 3 жыл ішінде оның қаржылық жағдайына мониторинг жүргізу қарастырылған. Артық әкімшілік кедергілерді жою мақсатында борышкердің берешекті реттеу бойынша жүргізген шаралар туралы құжат ұсыну жөніндегі талапты болдырмайтын заңға түзетулер жоспарланған. Мәжіліс депутаттары бұл өзгерістерді наурыз айында мақұлдады. Енді қол қою күтілуде. Арызы қайтарылған азаматтар жайлы қалалық сот өкілі мәлімдеді. Оның айтуынша осы жылдың мамырына дейін 20-дан аса өскемендіктен арыз түскен. Өскемен қалалық сотына өткен 2023 жылы 65 арыз келіп түссе, азаматтардың оның 36-сы қайтарылды, 14-ті бойынша шешім қабылданды. А биылғы жылдың 2024 жылдың мамыр айына дейін барлығы 22 арыз келіп түссе, оның 14-ті қайтарылып, 9-ы бойынша шешім шығарылды. Бұдан басқа несиелер мен шағын несиелер бойынша берешекті реттеуді растау жөніндегі міндет тиісті ақпаратты тікелей кредиттік бюроға беретін банктер мен шағын қаржы ұйымдарына жүктелетіні сөз болды. Сондай-ақ заң жобасында берешекті реттеу және өндіріп алу рәсімін жүргізу мерзімі 18 айдан 12 айға дейін қысқартылған. Дөңгелек үстел қорытындысы бойынша жауапты мемлекеттік органдарға жіберілетін ұсыныстар әзірленді. Өскеменде 150-ге жуық азамат интернет алаяқтықтың құрбаны болған. Келтірілген шығын көлемі 100 миллион теңгеге жуық. Қазіргі таңда алаяқтықтың бұл түрі белең алуда. Кибер қылмыстың санын азайту үшін алдын алу шараларын жүргізу маңызды. Облыс орталығында сыбайлас жемқорлық пен интернет алаяқтықтың жолын кесуге бағытталған жиын өтті. Жиынға аймақтағы мектеп мұғалімдері мен мемлекеттік мекеме қызметкерлері қатысты. Облыста интернет алаяқтықпен күрес белсенді жүргізіліп келеді. Кибер қылмыстың алдын алу үшін полиция басқармасы арнайы бөлім жасақтаған. Жалпы біздің қазіргі таңда қоғамның белсендігі алып тұрған қылмыс түрі ол интернет алаяқтық болғандықтан осы жарты сағат уақытымызды интернет алаяқтыққа бөлетін боламыз. Қаралық ақпарат құралдарында көрсеткендей біз кез келген ашылған қылмысты жария етуге кез келген сәтте әзірміз. Жиында қоғам дертіне айналған жемқорлық мәселесі де талқыға түсті. Оқу жылы аяқтала салысымен ата-аналар тарапынан білім саласына қатысты арыз шағым саны артатын көрінеді. 2020 жылдан бері білім саласында 68 сыбайлас жемқорлық әрекет анықталып, 58 қылмыстық іс қозғалған. Нәтижесінде 33 тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Келтірілген шығын көлемі 221 миллион теңге. Жұмыс жүргізіп отырмыз бөлім басшыларымен. Одан ары мектепте сол арнайы сабақтар өткізетін болады, оқушыларға түсіндіріп, жемқорлыққа қарсы енді біз ол айына бір рет өткізуге тырысамыз. Одан ары бізден бөлек арнайы агенттік бар, олар да өткізеді. Білім бөлімдері де жұмыс жүргізеді. Осы бойынша мектептерде сынып сағаттары өтеді. Енді айына бір рет, кварталдан есе бір рет осындай жұмыстар жүргізіліп отырады. Одан бөлек хатпен де, мәлімет түрінде де біз оны білім беру мекемелеріне жеткіземіз. Жемқорлықпен күресте қоғам саналы түрде бірлесе әрекет етуі тиіс. Айтпегенде бармақ басты көз қыстылық әрекеттерді түбегейлі жою мүмкін емес. Ұстаздармен мемлекеттік қызметкерлермен кездескен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері жиынды осылай қорытындылады. Құрметті көрермен, біз жалғастырамыз. Эфир қонағы Бекбаева Гүлнұр Айтқұрманқызы, Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің аға офицері. Қош келдіңіз. Енді тақырып барысында да айтып жатырмыз, білім саласындағы жемқорлық, жалпы бұзушылықтар әрекеті бойынша. Дегенмен енді өз аузыңыздан естісек, қазір біздің облыста қандай білім саласында бір бұзушылықтар тіркелді, жалпы бұл істердің алдын алуда қандай жұмыстар атқарып жатсыздар? Рахмет сұрағыңызға.
жалпы біздің осы әлеуметтік саладағы маңызды салалардың бірі ол білім саласы болып табылады. Сондықтан бұл салаға өте көп көңіл бөлінеді. Өткен жылы республика көлемінде, оның ішінде біздің облыс бойынша да осы білім саласына сыртқы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін анықтау бойынша сыртқы талдау жүргізілген болатын. Нәтижесінде сыбайлас жемқорлық тәуекелдері анықталып, оларды жою бойынша бірқатар ұсыныстар енгізілген болатын. Солар қазір жүзеге асырылып жатыр. Сондай-ақ осы 2020 жылдан бастап, соңғы жылда, биылғы жылдың 4 айында біздің осы білім беру саласында облыс бойынша 68 қылмыстық іс тіркелген. Оның 58-і сотқа жолданып, 33 тұлға жаңа қылмыстық жауапкершілікке тартылған болатын. Жалпы келтірілген залал бұл қылмыстардың нәтижесі бойынша бюджетке 221 миллион теңгені құрайды. Оның 83% өтелген болатын. Енді бұл саладағы осы сыбайлас жемқорлық жүйелі жыл сайын қайталанып отырғаны бұл салада, яғни тәуекелдердің бар екенін көрсетеді. Сондықтан біздің басым осы бағыттарымыздың бірі осы салаға бағытталған. Қылмыстар көбінесе есепшілермен жасалады, я мектептердегі, балабақшалардағы, колледждердегі бухгалтерлер, есепшілер көбінесе осы сыбайлас жемқорлық қылмыстарына барып жатады. Яғни бұл жемқорлық қылмыстарының тіркелген фактілердің көбінің түрлері сол ақша жымқыруға қатысты ма, әлде басқа да түрлер бола ма? Ақша жымқыруға қатысты көбінесе, есепшілер тарапынан ақша жымқыру фактілері. Енді жаңа да айтып қалдық, бәрімізге белгілі, осы апта оқу жылының соңы, мектептегі 90 қорытылданып жатыр дегенмен, енді өзіміз білеміз, кейде бір бейресми дәстүрге сай ұстаздарды марапаттау, оларға сыйлық беру, не болмаса жаз маусымы келе жатыр, мектеп қызметкерлерінен жөндеу, білім ошағын жөндеу жұмысына қаржы жинау сияқты мәселелер жылда көтеріліп жатады, ол таңсық емес. Енді бұл реттегі облыстағы жағдай қалай, сіздер бұны бақылауға алдыңыздар ма? Иә, әрине, біз бұл сұрақ үнемі біздің бақылауымызда. Бұл әсіресе осы оқу жылының басында, аяғында, сондай-ақ мерекелер қарсаңында жаңағы өзекті мәселе болып табылады. Біздің кол орталығымыз бар, 14-24 деген үздіксіз жұмыс істейтін. Сол кол орталығымызға наразы ата-аналардан арызды шағымдар келіп түседі. Әсіресе осы оқу жылының соңында жаңа өзіңіз атап өткенде жөндеу жұмыстарына, содан кейін түлектер, мұғалімдеріне 11 жыл білім берген, тәрбие берген мектебіне сыйлық жасағысы келіп тұрады, сол арқылы рахмет айтқысы келіп тұрады. Бұны көбінесе сол ата-аналар комитеттері өздері сол бастаманы көтереді, бірақ оған қосыла алмайтын әлеуметтік жағдай әртүрлі ата-аналардың, сондай ата-аналар болады. Сондықтан білім туралы заңының 63-ші бабына сәйкес мұндай барлық ақша жинаулар мектеп қабырғасына заңсыз екендігін атап өтеміз. Бұл бағытта түсіндіру жұмыстарын ата-аналармен, мектеп директорларымен, мектеп ұжымдарымен қазір жүргізіп жатырмыз біз. Ешқандай да ақша жинау болмау керек. Мысалы, осы жаңа жылдың алдында бізге бір қоңырау келіп түсті ата-анадан. Ол кісі айтады, мен көп балалы ата-анамын, бізде мектепте мұғалімге сыйлыққа деп 500 теңгеден мысалы ақша жинап жатыр дейді. Бұл біреу үшін жай ғана 500 теңге болуы мүмкін, мен үшін ол көп көрім, екі бөлкі нан алуы мүмкін, басқа да балаларым қажеттілігін жаңағы азық түлік алуы мүмкін дейді. Сондықтан басқа ата-аналар болса, осы неліктен 500 теңгені өткізбейсің, балаң емес па деген секілді, ол кісінің ар-намысына жаңағы нұқсан келтірген. Осындай жағдайлар болмау үшін, балалар арасында, ата-аналар арасында іріткі болмау үшін ешқандай да ақша жинау болмау керек. Бізде Қазақстанда білім беру тегін, орта жаңа мектептерде білім беру тегін, балабақшаларда да ондай фактілер орын алуы мүмкін. Сондықтан осы жаңа қатаң ескертеміз. Ондай фактілер орын алса, біздің тәулік бойы жұмыс істейтін кезекшілік бөлімімізге 29-88-88-ге де хабарласса болады. Ал жалпы рахмет айтқылары келсе, гүл шоқтарын беру арқылы, гүл шоқтарын беруге рұқсат берілген жалпы. Жақсы. Күнар Айтқұрманқызы, енді біздің студиямызға келіп, біздің өзекті сұрақтарға жауап бергеніңізге көптен көп рахмет. Жұмыстарыңызға ары қарай табыс тілейміз. Сәттілік. Рахмет. Ардақты көрермен, біз ары қарай жалғастырамыз. Облыс орталығында бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өтті. Жұмыс іздеп жүрген қала тұрғындарына қолдау көрсетіліп, қалаған кәсіптермен айналысуға мүмкіндік туды. Жұмыссыздық деңгейін төмендету шаралары облыста қарқынды. Өңірде аталған мәселені шешу үшін түрлі шаралар ұйымдастырылып келеді.
Таяуда Өскеменде кезекті бос орындар жәрменкесі өтті. Мақсат, екі қолға бір күрек таппай жүргендерге көмек көрсету. Игі шараға мұрындық болған облыс орталығындағы Мансап орталығы. Бүгінгі күні біз жоқ дегенде 200 адамды жұмыспен қамтамасыз етуді жоспарлап отырмыз. Жалпы қазіргі таңда 1500 адамның келет деген жоспарымыз бар. Есепте тұрған жұмыссыз деп жүрген азаматтарымыз бар. Одан бөлек барлық әлеуметтік желілерде біз ақпарат бердік. Одан бөлек міне біраз уақыттан кейін колледж студенттері және жоғарғы оқу орындағы түлектер өздерінің қолдарына диплом алып үлкен жолға аттанады. Осыларға жастарға да көмек беру үшін осындай үлкен жәрменкені ұйымдастырып отырмыз. Жәрменкеге өңірдегі мемлекеттік органдар мен жеке кәсіпорындардан 40-қа жуық жұмыс беруші қатысты. Оның ішінде ұлттық ұланның шығыс өңірлік қолбасшылығына қарасты 34-77 әскери бөлімі бар. Бос орындар жәрменкесіне әскери сала мамандары жылдағы әдеттен жаңылмай 3-ші мәрте қатысып отыр. Бізге офицерлер және де келімшар бойынша әскери қызметшілер керек болып жатыр. Әртүрлі саласы да техника, қару-жарақ, инженерлік, медициналық қамтамасыз ету бойынша. Сондықтан да келемдеушілерге біздің есіктеріміз ашық. Келімшар бойынша әскери қызметке 32 жасқа дейін біз қабылдаймыз. Білімдері орташа арнаулы болу керек, немесе жоғары болу керек. Егер де келімшарт бойынша әскери қызметшілерде қазіргі таңда жоғары білімдері болса, оларды біз офицерлік қызметке тағайындауға дайынбыз. Жәрменкеде жоғары оқу орындары мен колледж студенттерінің қарасы қалың. Соның бірі Бахаргүл Болатбек, ол 4-ші курс студенті. Биыл оқуын тәмамдап, қолына дипломын алады. Бұл шара тәжірибесі жоқ, жас мамандарды жұмыспен қамтуға септігін тигізеді дейді. Осы жәрменкеге өзім болашағымды ойлап, ертерек қамданайын деп, жұмысқа ұсынуға келдім. Өте жәрменке ұнап отыр. Өзіме керекті ақпараттарды алдым, білдім. Барлығы жақсы ойдағыдай өтіп жатыр. Жәрменке өте көмектесіп, яғни жұмыс таңдауға, одан ары жұмысқа орналасуына және мамандық таңдағаннан бұрын жұмыс орнын таңдаған кезде қайсының оң жағы бар, қай жердің плюс минустарын таңдап, өзіне жаңа жұмыс табуына өте көп жақсы үлесін қосады. Қазіргі таңда жұмыссыз ретінде тіркеліп, жұмыс іздеу үшін Мансап орталығына келу міндет емес. Көрсетілетін қызмет электронды форматта жүргізіледі. Сондықтан жұмыс беруші де, жұмыс іздеуші де барлық қызметті қашықтан ала алады. Облыстық әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссия өткен жыл атқарған жұмысын қорытындылады. 2024 жылға арналған міндеттерді айқындады. Жиында тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу, гендерлік саясатты жүзеге асыру мәселелері талқыланды. Мемлекет басшысы атап өткен басымдықтарға сәйкес облыстық комиссия мүшелері әйелдер мен балалардың құқықтарын қорғау саласындағы өзекті мәселелерді зерделеуге баса мән берді. Комиссияның кезекті отырысында кейбір заңнамалық актілерге балалар мен әйелдердің құқықтарын қорғау қатысты өзгерістер мен толықтырулар енгізу керектігі талқыланды. Сондай-ақ отбасында тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу бойынша қабылданып жатқан шаралар туралы істерді де қарадық. Өңірде 2024 жылдың басы бері атқарылып жатқан шаралар легінде ортаға салдық. Жиында өмірлік қиын жағдайға тап болған отбасыларды қолдау шаралары да сөз болды. Сондай-ақ шараға қатысушылар ауыл әйелдерінің білім деңгейін көтерумен қатар өмір сүру сапасын арттыратын өзекті әлеуметтік мәселелерді шешу жолдарын ұсынды. Біз заңға енгізілген өзгерістер туралы мәселені қарастырдық. Оған отбасылық зорлық-зомбылықтың алдын алу шаралары жатады. Бұл сұрақ бойынша жергілікті атқарушы органдар алдағы уақытта жұмыс атқаратын болады. Комиссия отырысында көптеген сұрақтарға жауап алдық. Бірқатар мәселе шешімін тапты. Заңға енген өзгертулер қатарында әйелдер мен балаларға қатысты жасалатын зорлық-зомбылықтың, сондай-ақ отбасы институтын нығайтуға және кәмелетке толмағандардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге арналған бірқатар нормалар бар. Жалпы облыстық әйелдер істері жөніндегі комиссия бірнеше мәселені талқылады. Күн тәртібінде тұрған өзекті тақырыптың бірі отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылық. Жалпы алғанда әйел мен бала құқығы бірінші орында тұруы тиіс. Комиссия өкілдері заңдағы өзгерістер мен толықтыруларды ортаға салып өз ойларын айтты. Алдағы уақытта қаралатын бірқатар сұрақтар да бар. Жиын соңында қатысушылар кәмелетке толмаған баланы қорқытқаны үшін әкімшілік жауапкершілікті арттыруды қолға алуды тапсырды. Құрметті көрермен, осы аптаның негізгі жаңалықтары осындай болды. Келесі жүздескенше.